Кеш жакшы болсун. Эфирде Карашай Шеркеш өкмөт теле радио компаниясынын ногай бөлүгү беремиз соң хабарларды. Хабиз районунун Кызыл Юрт аулунун окуучулары, окутуучулары жаңыртылган мектепте окуу жылын башладылар. Адил Халк аулунун орто мектеби быйыл 50 жылдык мерекесин белгилейт. Ундрукты яңы кытап, оны Карашай Шеркеш Республикадын сыйлы маданият колокшусу Рима Утемисова түзген. Озган жумада Карашай Шеркеш Республикадын башчысы Рашид Темрезов, Россия Федерациясынын президенти Путиндин аскерге чакыруу акында указы боюнча ийил созгарды. Республикамызда аскерге чакырылган биринчи жашоочулары кызмет кылуу үчүн аскер бөлүктөрүнө ийберилгендер. Карашай Шеркеш Республикасынын башчысы Рашид Темрезовтун билдирүүнө көрө, муниципал түзүлүшлөрүнүн башчылары аскерге чакырылган айелдердин керексинүүлөрүнө эс берип, ар жактуу жардам этпей тийиштүүлөр. Черкес Кала Думасынын кезүүлү жыйыны озду. Депутатлар республикамыздын бас каласынын башчысын айырдылар. Сайлаулардын тамамында Думадын тамасы тамадасы этилинип, бир дауыстан Валерий Дедукты сайладылар. Онадан алдын ол Кала Зеленстройда кулук эткен. Карашай Шеркеш Республикадын балалары быйыл язда калайтын шайганлар акында тамамлар согулдулар. Толук хабар биздин алдыдагы репортажда. Быйыл язда биздин республикада ашылган 96 лагерди 6000 артык бала тынчайган. Онан башка бул 3000 артык яз туристтер түрлү тынчайуу жерлеринде болгондор. 500 артык бала 5 кос лагеринде орунлашканар. Элбетте, жылдан жылга балалардын тынчайуу алдары ийги болотулар, ама мында да жетишпөөлүктөр бар, деди өзүнүн сөзүндө билим берүү министри Инна Кравченко. На уровне федерации дано поручение правительства разработать большую федеральную программу по развитию летнего. Бар тынчайуу лагерлерде 2 ямалык меню манкулу эткендер. Балаларга эттен, сүттөн, ясылшалардан азырланган аслар берилгендер. Саулай лагерлерде медицина кулукшулары балалардын саулыкларына эс берип тургандар. Баары лагерлерде өз жоруктарынан кулук эткендер. Саулай санитарлык болжолдор сакталгандар. Фарида Сидахметова, Карча Биджиев, Мухаммед Ашбуков, соң хабарлар. Яз айларында биз сизге Хабез районунун Кызыл Юрт аулунун орто мектебинде баратаган капиталдык ремонт акында хабарлагабыз. Сөйлө болса, балалар яңы ярык меканга кирип окуудун биринчи айын козгорадылар. Толук хабар биздин корреспондент Фарида Сидахметовадын көрсөтүүндө. Хабез районунун Кызыл Юрт аулу ногайлар бурунан ага Балта аулу деп айтканлар, бек ярасыклы кең жерде орнашкан. Мында жашайтан адамдар көбүсүнчө жершиликпен, малчылыкпан каршегедилер. Айелдер Аллага шүкүр икон, балалардын саны жылдан жылга өсөдү. Сонун үчүн жерли мектеп балаларга да, окутуучуларга да көптөн бери таар болгон эди. Бир жылдын ичинде этилген капиталдык ремонт мектептин сыпатын түрлөндүрдү, жаркыратты, эмсосу жарык меканды аулдун кайсы жеринен да көрмөй болоюк. 42 айынын басында окутуучулар коллективиде окуучулар да икон кубанышпан яңы мектепке келдилер. Мында колго эткен окутуучулардын көбүсү 40-50 жыл мектепте колго этедилер. Зайрат Асанова Есенеева 46 жыл окутуучу болуп иштейди. Ол баштангыч классарды окутады. Быйыл Зайрат Асановага биринчи классты бергендер. Эми сулуплу окутуучу биринчи дерстерден алып балаларга тууган тилдин билүүдүн терең маанисин аңлатады. Быйыл биз яңы мектепке кирдик. Яңы дегеним икон ремонт болду биздин мектебимизде. Биз окутуучулар, эм аталар, аналар, балалар бик разымыз. Сосу ару яңыдай. Ярык, кең, ярасыклы школага киргенимизге. Биздин классларыбыз ярык, таза. Бик ийги ремонт этти бизге курушулар. Бик икон сау бол айтаман. Өзүмдүн атымдан, окутуучулардын атынан, эм ата-аналардын атынан. Бизге ремонт бик ярады.
Бу ауылдың балалары да өздерінің әдет елді білуімен, нызамлықларыман, терен ойлы болғаныларыман басқаланадылар. Яңы мектептің коридорларында шаушуда естілмейді. Мұнда балалар бақырып сөйлемеділер. Әркімді өз орнын біледі. Фатима Раскелдиева 40 елден артық заманды балаларға туған тілден дерістерді береді. Ол бек сұлыплы оқытушы. Мұнда оқушылар түрлі сынасыларда, олимпиадаларда қатынасып, йоғар орындыларды аладылар. Балалар үшін шығатан, Мәметеке журналымен тар байланысты тұтадылар. Сөйле бек қиын заман, ана тілін, ноғай тілін оқуғыларда кемейді. Оларды мен ойланаман қызықсындырмаға керек деп. Бастеп не затпан? Сөйле көп бізде сынасылар болады. Олимпиадалар бар, конкурслар бар. Мен балаларды сол конкурсларда қатынастырмаға шалысамын. Бізде конкурслар болады мектебіміздің ішінде болған заманда да сол конкурста қатынасқан балаларды көтерме шалысамыз. Біздің школымыздың орын басары Насыпха Мухарбинаман бірге оларға береміз грамоталар. Оларға береміз бір кішкей сауғалар, балаларға сол ярайды, қызықсынып тағы да бек сол конкурсларда сынасқылары келеді. Ондан соң мені етеміз, менде мені бейл, мен 5-ші класты алғаман, 5-ші класстағы көп ата-аналар қайым неге білмеймен, ноғай тілі бек қиын деп қорқадылар. 5-ші класта мені сөйле бізді яңы ФГОС болған, яңы программа. Мен мені оларды жиып, олармен сөйлеймен айтамын. Қорқпаңыз, ана тілін үйренмеге, елбетте ноғай тілін үйренмеге бек тыныш. Абаза тілі де бар, шеркеш тілі де бар, олар қиын, біздің ноғай тіліміз бек тыныш. Олардың жүректерінде тынышландырып айтамын, қорқпаңыз, балалар ноғай тілінде сөйлемей керек, құрыш қолда туы, олар сөйлемей керек, әйелде көтірі затта барады әйелден, әйелде олар ноғай тілінде балалармен сөйлесілер, маға да мында мектептің ішінде ноғай тілін оларға үйретпеге тыныш болар деймін. Міне, яңыларда біз 5-ші класта үйрендік Қарлығашпан шіркей деген ертегіді. Мен оларға өзлеріне бердім оқымаға үйде оқып кемеге деп. Мында мектепке келген заманда мен оларға оны өзімші оқыған заманда еландай болып ысылдап оқыдым, шіркейдей болып ызылдап оқыдым. Олар ол ертегіді көтір басқа яғынан аңылап бек ярады. Бұл мектепте зейінді балалар көп. 8-ші класстың оқушысы Алина Есенеева өзі ятлаулар язады. Олар Мәметеке журналдың бетлерінде баспаланадылар. Табиатының ақында язбайшы емен. Өзім айылымызың ақында язбайшы емен. Мұны келді алтын көз, ясыл сары тереклер, бұзлаған суяғардан балалар кетеділер. Балалар ерте тұрып, мектепке барашыңыз, мұны келді алтын көз тезереге қарашыңыз. Яңыртылған мектепке яңы сенімлер мен яңы ойлар ман келетін оқытушылар мен оқушылар ендігісі тағы да күшлерін қосып алдыға ұмтылайықлар. Фарита Сидахметова, Олег Малхожев, соңғы хабарлар. Сөйле болса, рекламадың заманы ерек кетпеңіз. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8-938-333-920. Государственная телерадиокомпания «Карачаево-Черкесия» приглашает на постоянную работу телеоператора. Требования: опыт работы, знание основ композиции и принцип видеосъемки. Обращаться по номеру код 8-878-2-22-02-50. Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране.
более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – радио России. Настраивайте радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. В дни осенних каникул с 1 по 3 ноября ГТРК «Регион Тюмень» проводит 29-й Всероссийский фестиваль детских и юношеских радиопрограмм «Птенец» под девизом «Страна начинается с творчества». Для участия в творческом конкурсе фестиваля приглашаются юные корреспонденты всей страны в возрасте от 7 до 17 лет. Положение о конкурсе на сайте ГТРК «Регион Тюмень». От каждого выданного чека уплачиваются налоги. Требуя чек, ты способствуешь сокращению размеров теневой экономики и пополняешь бюджет своей страны. Требуя чек, ты проявляешь патриотизм. Твоя страна – это люди, которые в ней живут. Благодаря налогам в нашей школе сделали ремонты и оборудовали классы новейшими технологиями. Благодаря налогам я могу получать пособие по уходу за ребенком. У нас есть возможность развивать качество медицинских услуг. Своевременная уплата налогов обеспечивает стране безопасность, финансовую стабильность и развитие экономики, а значит, делает счастливыми ее граждан. В редакцию на абазинском языке государственной телерадиокомпании «Карачаево-Черкесия» требуется на постоянную работу журналист со знанием абазинского языка. Требования. Грамотная речь, как устная, так и письменная. Творческий подход к работе, коммуникабельность. Обращаться по номеру, код города 8-878-2-22-06-32. Просыпайтесь, ребята, мы вас всех ждем. Мы там были, и мы опять собираемся туда выдвигаться. Есть желание у кого помочь нашему государству в трудное время. Пожалуйста, все вперед. Руководством страны приняты дополнительные меры поддержки участников специальной военной операции. Они наделяются статусом ветеранов боевых действий и получают дополнительные социальные гарантии. Военнослужащие, заключившие контракт для прохождения службы в зоне специальной военной операции в составе именной роты Карачаево-Черкесии, получат региональную единовременную выплату 200 тысяч рублей. Служба по контракту. Контракту твой выбор. Был Адил Халкаулының орта мектебі өзінің 50 йыллық мерекесін белгілейді. Мектептің яңылықлары МСИ-лы оқытушылар ақында Алимат Матакаевадың сюжетінде. Адил Халкаулының орта мектебі бұйыл өзінің 50 йыллық мерекесін белгілейді. Сол йылларының ішінде бұ іргелерден көплеген ауыл балалар оқу білім алып, икон яшау йолына йолланғанлар. 50 йылдан ел яңырар дейді ноғай. Сөйтіп, бұйыл мерекелі йылда ауыл мектебі де танып болмастай яңыртылды. Біз ремонтты оқушыларымыз, оқытушыларымыз көп йылдан бері сақлағанбыз. Бұл школымызға 50 йыл болады. Сонан себетін бізге икон сауға болады нау. Бізім басшымыз Рашид Бариспевич Темрезов, Капек сауым айтқым келеді. Район администрацияның басшына Мурат Азаматович Хапештовқа, Министерство образованияға Бек сауы айтқым келеді. Бізді сол программа кірістіп, сол программама мынадай икон құлықлар бізім школда етілгеніне. Со программаман бізге енді точка ростымын үш кабинетті ашқанбыз біз. Физика кабинетін, информатика, химия, биология. Со кабинетлерге бізге оборудование бергенлер. Ем ойланаман қызықлы нелер оруқлар, озғарлар, бізім оқушылар. Со яңы кабинетлерде яңы оборудование мен деп ойланаман. Бұл мектепте оқу йорығын тиесілі бардырмаға барамаларды түзілгенлер. Оқушылар заманлы ыссы аспана жетсіленедер. Озатқа қаратылған асхана меканы әрекетлейді. Міне яңғы, сол міне ашылған неге сүйініп, көтірі қаде арын ремонт еткенлер. Сонда міне сүйініп қазан асамыз әші балларды, міне кішкей классларды, первый, міне екі класс сөйлешеділер. Второй, третий, четвертый класслар. Икон балларда кіріп шеділер әші. Соларды асы жүреміз,
балалар сүйініп кіреділер, шеділер, көтері затты ару, шүкір Аллаға. Оқу мектептің бас байлығы ол балалар, ауларды тура елға салған оқу білім берген оқытушылар. Әзілхал қауының оқытушылары білімдендіру тармағының өктемі. Айтпаға Аида Махмутова айтулы оқытушылар Утимисовлардың әйелінде тәрбиеланған, соның үшінде оқытушылыққа яшауының 22 елін бергеніне бір сейірде жоқ. Кішкей заманнан алып, туғаннан басылап, бізде үйде ден учителі ең икон байрам еді. Неге десе, анам, атам сол ел сайланылар, бек яратадылар, сөйледі балларды да бергілер келеділер, барысыне де айтадылар, оқытушы болма барыңыз деп, неге десе өзлеріне бек ярайды. Мен сайламай келдім школға, басында бек қиын еді. Бек қиланатан заманларым көп болған. Оннан соң бара-бара яраттым құлығымды. Яман ару жоқ балалардың ішінде. Барысы да бірдей. Ем арбырын аңлап, қасында болып, қиын заманларында сүйінсөйлер қасларында болсаң, бек ярайды. Аида Магомедовна математика алгебрадан оқытушы. Бұл кесіпті сайлауда әйелдің ясы иконлерінің үлесі де бар, дейді ол. Мен өзім бухгалтер болғым келетін еді. Ярайтан еді санамаға, елда біз әрдайым шавазонға келіп тұратан ек, үш керем, дөрт керем келетін заманларымыз болатын еді елда. Саулай тереклерді санайтанем, расатан машинлерді санайтанем, саулай зат санап тұратанем, ярайтан еді. Ем авайым мен бухгалтер еді, ем саулай бухгалтерски шот иман еті білетанем саулай затларды. Авайым айтатан еді, мен учитель алгебры болғым келетті дейтан еді. Мен учитель алгебры болдым, бухгалтер болым келіп тұрып. Абайым бухгалтер болын, учитель алгебры болым келіп. Соның мұрадына еткен боларман аңламай өзім. Фатима Мусовна Утакаевадың оқытушылық стажы 40 ел болады. Сыйлы оқытушы ауыл балаларын физика ілмісінің сырларына үйретеді. Оқытушылық ол үйкен ем манелі ел деп санайды сыйлы педагог. Бірінші кере школын есігін ашқаным есімде. Мен басланғыш класыларға кейемен оқытушы болып, Черкестің 10-шы номері школына басланғыш класының оқытушысы болып кегемен. Сонынан берім бір күнде екін көй оқпанда келгенге школға, неге десең, ну, айтадыларды, ешауда бір ұз қалдырма керек дүнеда. Мен ойланама, что школға келіп, оқытушының құлығы бек қиын болын үшін манелі құлық. Біз дүнеға уже үйретті, ақыл беріп, балаларды икон дүнеға ебереміз. И бұл күнде, мен онда 7 ел құлық өттім, онан соң мені Шавазауының Әділхалық школына көшіп, мен мұнда қаған елларды мен мұнда құлық өттімен. Заманлар, несілер ауысадылар, балықлар түрленеділер, ама бізім яшауда оқытушының манелігі олардың орны сыйлы болып қалады. Алимат Матакаева, Мұхаммед Ашыбоков, соңғы хабарлар. 42 айының басында Яңғуринғой қаладың Ноғай әл мүллет мәдәниет автономиясы еңуші болып, өкіметлік грантты алып, тарихты еске алып деген икон проекті яшауға ендірген. Яңғуринғой қаладың Ноғай әл мүллет мәдәниет автономиясы 4-ші кере икон проектілерді қатнасып, еңуші болып шығады. Театрлық көрсетуде 16-17 өмірлерде бізім қыралда болған қайғылы вақытлар ақында
хабар бүгінгі заманға бек келісілі керекілі болады. Проекты 150 адем қатынасқан. Нұғайылдың етекшілеу мен амалламада түрлі мүлетлердің елшілері, оқушылар, бала баулардың тербеланушылар қатынасқанлар. Көрсетуді қарамаға қаладың майданына 5000-нан артық адем ейілған еді. Проекты кесіплі режиссерлар, сценаристлер, сес режиссерлары, хореографлар құлық еткенлер. Тарих яғынан проекты яшауға ендіруге тарих ілімлерінің кандидаты Виктор Викторин, киім яғынан искусствоведение доктор Фатима Канукова. Проект әзірлеген журналистлер союзының ағзасы Хайырбек Алакаев. Үндіркті яңы кітап, оны қарашай Шеркеш Республикадың сыйлы маданият құлықшысы, іс бойынша педагогика ветераны Рима Утемисова түзген. Еліншік бойда деген ең тыққа Ноғай халқы ерлары әм авторлық ерлар кірген. Туған елімде дүниядың тынышылығы сақлансын, сүйу ерлары дүния деген әлемет бөліклерге саулаяра 239 ерлар кірген. Бізім қонақ деген рубрикада Магомед әм Рима Утемисовлар. Менің қолымда мне әлемет ентық, еліншік бойда, деп ода, оның даты солай, мында Ноғай белгілі, Ноғай ерлар кірген. Әлбетте бұл кітапты бізім халық көптен бері сақлап күтіп тұрған деп білеме мен, алтыннан баға затлар мында, қарызна затлар неге десе, қайда әлде де, қуанышта да, қайғылы заманда да, қайдам қауға болған заманда да, әдем ерсіз болмаған. Дайым да о ер өлімден де сақлаған, көңілді де көтерген. Солды да мына ентықты язваға ой, сізге қайдан келді. Мында ерларды қалай айырды, айырдыңыз, қайда ерлар кірділер онда? Бізде со ерларды ейіп бір ентық еппеге ой ертеден бар еді. Ноғайда, Ноғай халқы ерлары деп бір ер шыққан еді озған өмірде. Айтесеңіз айтайым деп Ашим Сикалиев еған еді, ода озған өмірде. Мына 21-ші өмірде бір ентікті шыққа ең. Бір күн бебеммен Лермонтовқа баратырман елда. Сонан Астраханнен оқытушы тел соғады. Мына ердің сөздерін берді. Оны бермеге етпей Дагестан. Оннан Қызылтоғайдан бір оқытушы. Сүйті-сүйті Лермонтовқа еткеші мен 15-20 ердің сөзін телефонман бергемен. Со заманда бебем Иляс айтады. О, сен сүйтін етпей шығарда қойта, мен де сай ярдам етейім. Сөйле мен де біраз алым ару, ярдам етейім. Жида өзім. Со заманда ойланамам, дүния ерлар Магомед біледі. Мен білемен, Зурида біледі, Айда біледі. Саулай айлеміз күн жейсаңда бір еңтік болақ. Оннан ұттым. Енді Капаевтің бетшері майда, Капаевтің ерларын зілейділер, ян яқтан зілейділер. Біреу ұмытылған, біреу ұмытылға ек, біреу табылған, біреу табылға ек. Соны ейіп таптықта, со заманда қаттым. Мен шығармын. Саулай язушылардың, бізім аң язатанлардың, бір ер язған болса да, үш ер язған болса да, соны ейіп басладым. Соңы 239 ер болды. 300 бетте. Соны ентік етіп шығардық бір ару болды. Ару болды. Онда 4 бөлік. Бірінші бөлікте гимнен басланады. Туған ел, айел. Екінші бөлікте қауға ерлары. Үшінші бөлікте сүйу ерлары. Ем 4-ші бөлікте балаларға ер. Арасында көшірмелерде бар. Оршадан оғайша, оғайшадан орша. Ну, оқытушыларға, маданият құлықшыларына, бала бауындай тетан тербиялаушыларға ару ярдамдай көремін. Магомед, сіз бір әйел болған себеплі бұл кітап қалай кепленгені сіздің көз алдыңызда өткен. Сол туыл ма? Солды да құлық, Рима Исмайловна құлықты қалай бардыратан еді? Ашы бүтін бек құры кешелермен язылған ауы біз бұл саманда. Бір әйелі болған соң ашы бір-бірімізбен кеңесіп, қайсы ерлар кірмеге керек. Біз өзіміздің ерлайтан ерлар, өзіміздің язған ерларымыз, біздің қызлар ерлайтан ерлар. Сорды барысында есімізге түсіріп, бірі сол жиып, ентік қарадық, қарледік,
халка ярарды бойларамыз. Рима Исмайловна, китаптың тиражы неше экземпляр болып шыққан, эм оны аламан деген адем. Қайырден таппа болады? Китаптың тиражы мың болып шыққан. Мың болып шыққан, шыққанда біраз қорқтық. Неге десе сөйле китаплар үйтіп, сүйіп алынат деп айтпаға қиын. Адемдердің яшаулары қиын, кім біледі оны. Китаптан да адемдер ерек болып кетеді. Кенеде сорды юқ еткіміз келеді. Тілімізді де сақлағымыз келеді. Но таралтып басылған заманда қиланмадық. Сөйле қалғай оқ деп айтпады олақ. Но бір, білмеймен бір, бек керек адемдерге бір 15-20 қаған үйде алынған. Дагестан ноғайлары да алған, Нефтекумский ноғайлары да алған. Астрахан, Канглы, Астраханге бір 40 қалдырғаман етке оған тен өйде тек нәгінлерде. Но олар біледілер, ол сақлайдылар ашы. Канглы ноғайлар, бізім ноғай ауылардың біре оғамай көтірі, Қарамзайға ши, бәр ауылар алған. Школалар, бала баулары да, маданият үйлері денелерде көтірісті алғаннар сау осыннар. Енді айдайырласыннар, айдайырласыннар. Мен айтқым келеді, таны әрбір ердің анасы, атасы бар. Баладай болып туады ерді. Міне сөйлеуге ерлердің бірерлерінің анасын, атасын таппай қаласын ауыстырадылар. Енді сау ауыстырған зат керек, таза зат керек. Со мына кітаптың ішінде шалысқамыз, әрбір ердің сөзін кім язғанды, аңын кім язғанды. Но ноталары жоқ, былай сөзлері. Аңын тапқылар кейіндер, YouTube-тан табиқылар. О, ерлер көп бәрісі де таныс ерлер. Аңларын біреділер, бір-бірлерінен табиқылар. Тойларда ерланады о ерлер. Йойтылып кетілмесін деп, сон үшін сақляқ үшін шығарылған халқымыз сомыне. Мына күндерде қауғадың қайғысын шегеміз деп айтпа олақ. Мына күндерде ауру бар, мараз бар. Міне со ердің ентігі шықты да, халқымыз ерға айланды да деп, саулай яшауымыз ойынман, тойман, ерман кеткендей ал етсін. Рима Исмайловна, міне сізді біргесек заман саулыңыздан себеп халқы арасына шықпаған едіңіз. Яңы шығып басладыңыз. Сағындыңыз ба ноғайларды? Ноғайлар сізді сағынды, сіз ше сағындыңыз ба? Ашы мен ел ярым, екі аяқ тоқтап деп айтпа болақ, сөйтіп біраз қиландым, шықпадым. Соның арасында мына қылықларды еттім, аш соны етіп қалайым деп, кім біледі дүниядың әлін. Шықпай-шықпай Суын Капаевтың мерекесіне ел ярымнан шыққан заманда халық бәрі зал көтеріліп, ерді басынан соңына ши тұра қалып, қол соғып, тыңлап, яртысы елап, сөйтіп бізді хош көріп елыққанда яшағым келді. Ем бос яша айоқ екемен не деп те біраз сүйіндім. Сон үшін бек разыман халқымға. Со тұрағалып тұрған халыққа мен басымды иемен. Ем яшаған, мені яшайтан, қай қадыр яшақпан, со қадыр халқымға иіліп яшақпан. Сон мұрадына етіп, халқы керек затты етіп. Балы елдасылар, мен сізбен аманласаман алды да күн әлі ақында қысқа білдіру. Яқшылықпан қалыңыз. Қазан айының үшінде Қарашай Шеркеш Республикада күн аралас бұлытлы, Черкес қаласында бұлытлы күн, кеше ауа 14 градус, күндіз 23-ке дейін елді болақ. Ноғай районында күн аралас бұлытлы, кеше 14 градус, күндіз 23.